YouTube арнамызда тікелей эфирді жалғастырамыз және біздің жаңа қатысушымыз жанымызда Айбол. Қайырлы күн, Айбол. Қайырлы күн. Қалайсыз? Бәрі жақсы ма? Бізде жақсы. Менде бәрі машина. Сіздерде жақсы. Қуаныштымыз, көрініп тұр. Кешегі сөздеріңізге қарап, тек қана бір спорттың әңгімесімен сөйлеседі екенсіз. Енді жалпы өмірде оптимистичный болған жақсы ғой. Реалист, оптимист болған күшті ғой. Иә. Жақсы. Енді сізге үміткер келді. Бұл жерде үндеу тастаудың керегі жоқ. Бәрі дұрыс қой үміткермен. Анық-қанығын эфирда ортаға шыққанда айтатын боламын. Көңіліңізден шықты ма деп сұрап жатырмыз. Жалпы қыз, жалпы Сабина, жақсы адам, жақсы қыз. Жақсы. Ал енді дәл қазір ортада Юлия ханымдар отырды, үміткермен бірге. Үміткері қаншалықты көңіліңізден шықты ер азамат ретінде? Енді ол кісі тарапында сөйлейтін болсам, ол кісіні мен адам ретінде бұлай официально таныс емеспін, араласып көрмегем. Сол себептен нақты ештеңе айта алмаймын. Бірақ жуырда танысып, сөйлесіп жатқан жағдайда, біліп жатқан жағдайда айта алатын боламын. Абылай, сіз, Айбол, сіз сұрақты түсінбей қалдыңыз. Жалпы сырт көзге қандай адам ретінде тани алдыңыздар, қалай қабылдадыңыздар? Енді бұл маған күрделі сұрақ, негізінде шыны керек. Жақсы, әрине түсінеміз, жаңадан қосылып жатсыз, эфирге төселгенше уақыт керек. Сырт көзге жақсы адам болып көрінеді. Екеуі бір-біріне үйлесімді ме? Менің ойымша үйлеседі. Неге десеңіз, профессиялары бірдей, мүмкін өмірге деген көзқарастары да бірдей шығар. Жалпы көзқарасқа, сырт көзге жалпы жақсы жұп. Ал енді ортада жаңағы жағдай қаншалықты роль ойнайды деген сұрақ туындайды. Яғни жігіттің жағдай қаншалықты жақсы болу керек, қыз бала мейлінше қанағаттанып, жаңағы мен осы азаматты таңдаймын деп қабылдау үшін. Енді бұл жерде бұл да өте керемет сұрақ. Бұл жердегі жігіттер, қыздар барлығы өз тараптарынан жақсы ойларын білдіріп отыр. Жаңағы жағдайға байланысты, дүние, ақшаға бәріне байланысты өте керемет пікірлер айтып отыр. Оны мен естіп қуанып отырмын. Енді жалпы менің ойым бұған байланысты. Бұл жерде негізінде жалпы ер адамды алатын болсақ, ер адамның өзінен бірінші сол энергия болу керек. Жаңағы өмірге деген құлшынысы, ақшаға, дүниеге, соған деген құлшынысы біріншіден ер адамда болу керек. Сол ер адам өзіне сәйкес әйел тапқан кезде, әйелі оны одан ары қарай жоғары жетелейтін болады. Бұл жерде жұптар удачно қосылу керек. Егер ер адам мен әйел адам удачно қосылған жағдайда, ол екеуінің жетпейтін тауы, аспайтын тауы онда ешқандай мүмкін емес. Барлығынан қолдар жетеді. Енді осы тарапта жігіттің де қызға, қыздың жігітке деген талабы болады. Ол нәрсе бір-біріне сай келсе, яғни идеальны жұп шығады деген сөз. Енді сізде талабыңызға сай келді ме 100% үміткеріңіз? Менің талаптарыма ма? Менің талаптарыма толық келмейді. Маған келген үміткер. Бірақ енді ода тұрған ештеңе жоқ. Толықтыруға болады. Өздеріңіз өзара сөйлесіп, келісіп толықтырып алуға бола ма? Енді оны уақыт көрсетеді. Толықтырып, барлығын уақыт көрсетеді. Уақыт еншісіне тапсырам. Жақсы. Ал енді осыған дейін Тимур бауырыңыздың, енді бауырыңыз болып кетер, айта берейік солай. Қатарыңызда отыр, үміткері келді. Енді қалай бағаладыңыздар? Әдемі қыз келіп отыр үміткер. Енді менің көзқарасым сырт көзден екеуі өте жарасымды жұптар, екеуі де бой ұзын, келбеттері үйлесім тапты, үйлесімділігі бар екеуінің. Ол Тимурдың өзіне де кеп мен айтқан болатын. Сөзіңізді бөлейін. Бізде YouTube арнамыздағы уақыт шектеулі, сондықтан да келесі жарнамаға дейін көрермен. Арнамыздағы тікелей эфирді жалғастырамыз және дәл қазір жанымда Әмір. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, Ботагөз ханым, сіз қалайсыз? Керемет. Енді дәл қазір керемет жаңалықтар болып жатыр эфирде, көріп отырсыз, Тимур достарыңызға үміткер келіп жатыр. Бірақ енді дәл қазір болып жатқан нәрсе, ол енді бізде Мерейдің үміткерімен, ортадағы мәселелері. Қаншалықты жігіт тарапынан болып жатқан, беріліп жатқан назар, аздау болып жатыр деп жатыр енді. Негізі эфирдің басынан бастап алдыңғы күндерге қарасақ, Мерей жыладым деп, көңіл күй түсіп жүр ғой, енді байқаған болатынбыз. Біреуге сезімі бардай сияқты сондай болып көрінді де. Бірақ менің өзім ойымша, адамның өзің
қыз баласы өзі эмоциональный адам да. Эмоцияға жақын болғандықтан сәл кейбір мәселелер шаршады ма деп ойлаймын да бәлкім. Ондай моментте жаныңда табылатын адам керек та негізі. Сондай моментте барлығын сөйлесіп, эмоциясын барлығын шығарған соң әйел адам холодный разум ойлана бастайды. Ал еркек адам басынан бастап холодный разуммен ойланып, соның барлығын алдын алып, содан кейін барлығын сөйлескен деп дұрыс деп ойлаймын да. Санатжаннан сол қадам жетіспеді деп ойлаймын. Жақсы, енді жаңа айтып қалдыңыз, Мерейдің бір көңілі ауып, жаңағы жүрегінде сезім бар деп. Ол енді үміткерге емес, басқа жанға дегіңіз келе ме? Мен нақты бұл жерде кімге екенін білмеймін ше. Бірақ та бәлкім андай ғой, бір ситуацияға настроение түсіп жүрген шығар. Может быть, Тимурға айтты ғой, басында сезім ашылып келатты деп ше. Сол Тимурдың да бір мәселесі болып қалды ма деген сияқты бір ойлар келді. Яғни бұл жерде үштіктің ортасында Жоқ, қалып тұр ма? Тимур жақтан андай бір отдачаны байқап жүрген жоқпын да. Бірақ та андай сияқты да, мен ойымша. Мерей ол өзі андай басында ашылып келе жатты да Тимурға. И содан кейін екеуінің арасында мәселе болып, сөйтіп екі жаққа кеткен болатын. Но әлі де бір Тимурға бір әсес бар сияқты ма деп қаламын да ше. Қимастық болып тұрған сияқты, бәлкім. Сезімде сол тарапқа қарай деп ойлайсыз ба? Иә, соған қараймын. Бәлкім. Енді өмірінде не отқан білмеймін, себебі мен Мереймен онша араласпаймын. Бірақ та Тимурға былай көзқарасы андай теплый сияқты да. Бұлай ойлауыңыздың себебі не, бір байқағаныңыз бар ма сырт көзбен? Енді сіздер әрдайым жанында жүресіздер. Сырт көзбен дегенде енді Тимур өзі андай ақ көңіл жігіт та, барлығын жарқын, ашық жарқын бәрін сұрап жүреді да негізі. Ал адамдардың көбісі онандай деп ойлайды да, жеңіл жүрісті деп. Бірақ та негізі Тимур ондай емес. Арасында да енді білмеймін енді. Өзім байқағаным бойынша солай андай көзқарас деймін бе, сондай сияқты ше. Қызғанып қалу ма, сондай болатын сияқты. Енді Тимурдың бойында қызғаншақтық бар екенін білеміз. Тіпті жаңа ғана үміткер келді, шымылдық ашылды, және ортада жарнама уақытында бізде осы жерде Абылай отырған болатын сұхбатта. Шығып бара жатқан кезде келген үміткерге амандасқаны сол еді, ұстама қолынан деп жаңағы Тимурдың сәл қолын түртіп жібергені бар. Мен сырттан қарап таңғалып қалдым. Бұл енді бұл таныстықтың өзі осылай басталып жатыр ма деп. Негізі сыртта біз бәріміз күшті араласамыз. Там Абылай, Тимур үшеуміз прям жақын араласып кеттік, себебі таңертең эфирға келген кезде бірге келеміз, қайтқан кезде бірге қайтамыз, себебі мен жақта тұрады да, мен бірге қайтып кетеді. Иә, мүмкін андай прикол ұстап жасаған шығар, но Тимур өзінің жақын адамдарына андай өйтіп жасамайды негізі. Сенеді дейсіз ғой? Сенеді, шынымен де. Абылайдан да ондай кері нәрсе болмайды негізі. Жақсы. Ал енді сырласу бөлмесіне кеткен Тимур мен үміткері қаншалықты жарасымды, қаншалықты бір-біріне келеді, үйлесімді? Тимур үшін негізі өте қатты қуаныштымын, себебі өзінің реальный типажындағы өзіне сай адам келген сияқты. Прям осы дейтіндей адам келген сияқты да. Шынымен де ішімнен қуанып отырдым ше Тимурдың. Және де бағана да айтып қалды ғой, мысалы, сырттан келген ақпараттар болса, анау мынау деп. Негізі қандай да бір таныстық болып жатса, на берегу барлығын айтқан дұрыс деп ойлаймын. Шындықты конкретно айту керек та. Содан кейін андай мәселелер болмайды. Сен маған неге айтпадың? Сен довериемен байланысты андай нәрселер болмайды да. Иә, сенімге на берегу барлығын просто айтып тастау керек болды. Сызат түспеуі дейсіз ғой. Жақсы, түсінікті. Өзіңіздің басыңызда бәрі дұрыс па енді? Алдыңғы жағдайлардан кейін сәл уайымдап қалып еді? Бәрі жақсы, бірақ сәл денсаулық сыр беріп жүрмін негізі. Өзімде көрермендер байқап жатыр, арықта кетсін дейді кәдімгідей ше. Салмақ жағынан андай бетім прям скулаларым көрініп прям арықтап бара жатырмын, білмеймін енді. Осы бұйырса келесі апталарда, может, одан келесі аптасы операцияға жатам ба деген ой бар. Соған дайындалып жатырмын негізі. Жақсы, енді сізге барынша денсаулығыңызды күтіп, сәттілік серігіңіз болсын дегіміз келеді. Рахмет үлкен. Ал біз келесі жарнамада қайта жүздесетін боламыз. Тікелей эфирде YouTube арнамызда жалғастырамыз эфирді, және дәл қазір қасымызда Абылай. Қайырлы күн. Баршаңызға қайырлы күн. Қалайсыздар? Жұма мүбәрәк болсын. Я, шында да бүгін жұма, дұға тілектер қабыл болатын күн дейді. Енді дәл осындай күні Тимурға үміткер келіп жатыр. Қуанышында шек жоқ жігіттің. Я, байқап жатырмыз. Тимур негізі маған келеді деп ойладым үміткерді. Мен үшін балет етті кәдімгідей. Абылайға келеді деп. Жалпы сондай, я. Енді кімге жақсылық тілесең, өзіңе де еселеп қайтып келеді дейді. Бәлкім сол бір ерекше ниетіне шығар. Жақсы, жаңа соңғы сәтте Тимурды біз сұрақ қойған естіп қалдық, Гүлбайраның. Жүрегіңіз бос па деген сұрақ қойылды.
Аха. Сіз де естіген боларсыз. Қандай оймен қойылды деп қатысушылар ойланып қалды байқасаңыз. Менің ойымша расымен де аз уақыт болса да Гүлбайраның бір ойы бар сияқты. Өйткені екеуі былай сырттай қарап қалсаң да сөйлесіп отырады. Жалпы білмеймін. Әмірдің де негізі ойы бар, бірақ нақтысын білмедім. Оны Тимурдың өзінен сұрау керек шығар. Мен Тимур, Әмірмен шатастыра беремін постоянно. Тимурдың ойы, Бәсе, Ал енді қатысушы Тимурымыздың қасына келген үміткер сіздерге ер азамат ретінде қалай баға бердіңіздер? Екінші рет көз салған дұрыс болмас енді. Бұл жол көз салған жоқсыз? Негізі өте қатты жарасады, бойлары да жақсы келіп тұр. Шынымен, Жас шамасы да, жас шамасы да өте жақсы келіп тұр. Шынымен Тимур да өте қатты қуанып кетті. Шымылдық ашылған кезде кәдімгідей дірілдеп қуанышында шегі жоқ. Қобалжу сезілді. Енді басы ары қарай таныстықтар жалғасып, ерекше бір әдемі жұп болуын тілейміз, себебі лайықты жандар секілді көрінді. Солай ма? Сондай. Бірақ та бағана Гүлбайра ханымның айтқан сөзінде бір мұң бар сияқты мен ойымша. Білмедім, бір үміткер келіп тұр, бірақ мен ертерек қадам жасамадым деген ой ма? Мүмкін, неге мен қалдым деген сияқты болып тұр да, білмеймін. Сұрағы өйткені ауырды. Яғни көңілі көзі түсті-ау деген ой болып тұр ма сізде? Менде сондай ойым жалпы. Жүрегіңіз бос па деген жалпы ол оңай сұрақ емес. Негізі бос педі деген, қыз бала тарапынан тем более ол деген. Көптің алдында сұрау оңай емес, батылдық танытып бұл сұрақты қою, үміткер келіп тұрған адамға ойландыратын сұрақ. Жақсы, енді біз бұның алда бәлкім көңілде не барын, көкейінде не барын осы жерде сұрап білетін болармыз. Жақсы. Енді өзіңіздің жеке басыңызға оралайықшы. Сырбойдақ болып жүрмейміз ғой. Бұл жерге теңімізді табуға келдік. Мен теңімді табуға келдім. Білмеймін, бүгін де алдында келеді деп ойладым, бірақ әлі келген жоқ. Енді білмеймін. Бәлкім дұрыс шақырмай жатқан шығарсыз. Бәлкім үндеуді дұрыс тастамай жатқан боласыз. Оны қалай тастау керек екен мәселе? Енді дәл осы жерде міне 20 мыңға жуық адам көріп отыр. Айтыңыз, талабыңызды, таңдауым осындай болса деп айтып өтіңіз. Бәлкім батылдық танытып, көрермен арасынан бір үміткер келіп қалар. Жақсы. Мүмкін, қыз баласымен келуге ұялып отқан шығар, бірақ та ол деген әр адам өз бақыты үшін күресу керек. Шаг жасау керек. Сол себептен уайымдамай, өте сенімділікпен сондай қобалжымай, уайымдамай келе беріңіздер. Мен сіздерді құшақ жая қарсы аламын. Мен жемеймін. Енді құшақ жая қарсы алатыныңыз анық, дегенмен де талаптарыңызды ол кісілер білгісі келеді. Талаптарым менің сондай бір ашық, жарқын, сондай бір өзінің ішінде бір қызықты бір наполненная чем-то дейді ғой, орысша жалпы. Яғни ішкі дүниесі бос болмасын деген. Сондай. Жақсы, және де қызығушылықтары, немесе бір айналысатын өзінің хоббилері, немесе табысы сізге маңызды ма? Табысы маңызды емес. Хоббиі спорт болса деймін. Спорт немесе сурет салу деген сияқты. Дене бітімі әдемі болу керек деген бір астарлы сөз. Жалпы, сондай бір ухоженная болады ғой. Яғни әдемілік сіз үшін бірінші орында, сырт келбеті әдемі болу керек, дене бітімі болысқан, дәл солай. Өзімен сонда сай болады деп көресіз ғой. Жасы 18-24. 8 бен 24 аралығындағы өзіне қараған бір кербез сұлу қыздарды үміткер ретінде абылай күтетін болады. Ендеше батылдық танытып келіңіздер дегіміз келеді. Мен күтемін. Жай ғана күтпейсіз ғой енді. Келсеңіз ары қарай қадамды өзім жасаймын деген нәрсені күтетін шығар көрермендерде. Әрине, еркек болғаннан кейін қадамды біз уже алып кетеміз өзіміз. Сіз тек қана келу керексіз. Сондықтан да шынында да біз бірге күтеміз, себебі бұл кісі келіп сарғайып отырғаны бізге де ұнамай жүр. Ал енді біз келесі жарнамада қайта жүздесеміз. Кімді көргілеріңіз келеді, жаза отырыңыздар пікірлеріңізді көрермен.